Достар, дәл қазір сенімді ЖК-ларды қалай тексереміз, құжатын, акиматтан разрешениесі бар сондай ЖК-ларды тексеруді қазір көрсететін боламын. Мысалы, eGov-қа кіреміз ең бірінші. Міне, басты бет деп тұр ғой бізде. Бізде басты бет деп тұр. Басты беттен кейін біз қызметтер дегенге түсеміз, кіреміз. Ортасында тұр қызметтерден кейін астына түсеміз да, бізде тұрғын үй порталы деп тұр. Осыны басамын. Тұрғын үй порталы басқаннан кейін мен мына жақта қай қала, біз өзім таңдаймын. Мысалы, мен Алматы қаласындамын, Алматы қаласын таңдаймын. Астына түсемін. Астына түскеннен кейін картада, картамен маған ыңғайлырақ, картамен таңдаймын. Міне, үлкейтемін. Үлкейткеннен кейін қараңыз, мысалы, маған, мен Наурызбайский районынан қарағым келеді. Наурызбайский районында Нұрлы дала, Нұрлы дала ЖК-сын көремін. Жақсы, қара, участие БУ деп тұр. Бұл құжаттар, достар, керек, керек құжаттар, сенім тудыратын. Сосын астына түсемін. Наурызбайский районында тағы қандай ЖК бар дейміз. Міне, Сенсата. Мына жақта Сенсата, Сенсата разрешение, акиматтан разрешение бар деген сөз. Енді астына түсеміз. Мына жақта бізде Дәстүр тұр. Наурызбайский районында Дәстүр, Биогруптікі. Міне, участие БУ дейді. Достар, осылар әсіресе сенімдірек, сенімдірек ЖК-лар. Ресми біз eGov-тан көріп жатырмыз. Осылай көрсеңіздер болады. Өз қалаңызда көріңіздер, тексеріңіздер барлық қалаңызда. Жалпы, достар, пайдалы болса, комментарийға, біз комментарийға «пайдалы» деп жазып кетіңіздер. Сұрақтарыңыз болса, комментарийға қалдырыңыздар. Дәл осы не арқылы, портал арқылы, eGov арқылы полный тексеріп алыңыздар, шұқылап қараңыздар, тексеріңіздер. Осы сіздерге өте көп пайдалы ақпарат береді осы портал. Жалпы осы, достар, сіздермен бірге болған Екі Дәулет. Лайк басып, достарыңызға, жақындарыңызға таратып қойыңыздар. Кім квартира алайын деп жатыр жақында, кім пәтер алайын деп жатыр, сондай туысқандарыңызға, жақындарыңызға таратып қойыңыз. Алданып қалмасын, ұрынып, мошенникке ұрынып қалмасын. Жақсы тілек.